Ал солтүстік Корея әскери жаттығулар кезінде 500-ге жуық снаряд шырып, олардың 100-і оңтүстік Кореяға тиесілі теңіз аймағына түскен. Ресми Сеулдың мәлімдеуінше осы жағдайға байланысты жақын маңдағы Пэнэндю аралының тұрғындары шұғыл түрде қауіпсіз жерге көшірілді. Мұның бәрін қасақана арандатушылық деп атап өткен оңтүстік Корея жауап ретінде көрші елдің теңіз аймағына қарай 300-ге жуық снаряд жаудырды.